Елдегі кәсіпкерліктің керегесін тіктеу бүгінгі күннің басты міндеті. Жуықта президент Нұрсұлтан Назарбаев шағын және орта бизнесті тексеруге мораторий жариялаған болатын. Мемлекет басшысы үкіметке отандастарымыздың бизнес жүргізуіне одан әрі қолайлы жағдай туғызу мақсатында бірқатар нақты шаралар қабылдауды тапсырды. С 1 января 2015 года 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап заңнамаларды бұзу ықтималдығы жоғары кәсіпкерлер ғана тексерілетін болады. Егер кәсіпкер заңның барлық талабын орындайтын болса, тексеруші органдар оған мүлдем келмеуі тиіс. Осылайша елбасы кәсіпті көркейтуге мүмкіндік берді. Бүгін жаңа қаулы жеке компания өкілдері салалық қауымдастық және қоғамдық бірлестіктер өкілдерінің отырысында кеңінен талқыланды. Аталған науқан сәуір айынан бастап келесі жылдың қаңтарына дейін жалғаспақшы. Елбасымыз өте күшті бізге мүмкіншілік беріп отыр. 140-ға жуық рұқсаттар түгелде автоматизацияланады. Одан да басқа сұрақтар қарастырылған. Мысалы, жер телімін алу процедурасы 30 күннен аспайтын болады. Бизнеске жарияланған мораторийдің арқасында көптеген кедергілердің көзі жойылады. Не болса соны сылтауратып келетін құзырлы орындардың саны азаяды. Бұл өндіріс саласындағы кез келген кәсіпкерге қолайлы жағдай. Біздің нарыққа келгенімізге бір жылдай уақыт болды. Және осы мораторий бізге үлкен көмек көрсетеді деп ойлаймын. Біздің жаңағы негізгі жұмысымызға кедергі болмайды. Аталған мораторий барлық тексеру түрлеріне жарияланбаған ескерген жөн. Тек тексеру жүргізуге кәсіпкерлердің шағымдары мен өтініштерін қарайтын және азаматтар құқығы мен ел мүддесін қорғаумен айналысатын мемлекеттік органдар құқылы. Тексеру жүргізу түрін түбегейлі қайта қарастыру нәтижесінде кәсіпкерлерге қойылатын талаптардың 30%-дан астамы қысқармақ. Ол үшін үкімет бұл жүйенің барлық регламентін қайта қарау керек. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев тексерістерге балама ретінде үшінші жақ алдында ерікті сақтандыруды заңнамалық тұрғыдан бекіту қажеттігіне де тоқталатынын атап өткен болатын. Сөйтіп келесі жылдың басынан бастап орта және шағын кәсіпкерлік субъектілерін жабу рәсімі оңайлатылмақ. Өйткені елдегі барлық тексерістердің шамамен 1/3 аталған бизнеске тиесілі көрінеді. Мораторийдің жарияланғанынан қала халқының біразы хабардар, бірақ көбінің пікірі айтылған сөз орындалса екен деген ниетке саяды. Елбасының кейбір айтқан жаңағы мағлұматтары орындалмайды, содан кейін кейде жетпейді. Мен сол ғана, сол мекемелерді басқаратын адамдар өздері дұрыс қолға алып шара өткізсе, оның бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Тексерістің аз болғаны кәсіпкерлер жұмыс жасауына үлкен мүмкіндік береді. Алайда мораторий жарияланды деп еркін сөгете болмайды. Себебі арнайы ереже бойынша заң бұзғандар жазаланады. Бұл бастаманың қаншалықты сәтті болатыны болашақтың еншісінде. Үмбетәлі Мемеш, Талап Сағымбаев, Алматы телеарнасы.